Астанада мыңнан аса отбасына азық-түлік себеті таратылып жатыр. Бұл шара қарттар күні мен республика күніне орай ұйымдастырылған. Астана әкімдігі волонтерлармен бірге мұндай игі акцияларды тұрақты түрде өткізіп тұрады. Қазбек Әлімжановтың 8 баласы бар. Қала әкімдігі көп балалы отбасын үнемі назардан тыс қалдырмай қолдау көрсетіп келеді. Бүгін міне азық-түлік себеті берілді. Жылда-жылда сол әкімшілік мынау спонсорлар, мынау құрбан айт не деткенде айтыр кісілер рахмет. Бәрі де келіп бұлай көмектесіп береді. Міне тем более биыл акмат айтты. Анау қысқа қартай көмір де береді деді. Сол рахмет. Алла разы болсын ол кісілерге. Астанада 180 мыңға жуық аз қамтылған отбасы бар. Әкімдік тарапынан оларға түрлі көмек көрсетіліп тұрады. Бүгінгі акция кезекті шараның бірі. Начало года совместно с компанией Казахойл. Жыл басынан бері бұл Казахойл компаниясымен бірлесе атқарып жатқан үшінші акция. Жыл соңына дейін жалғаса береді. Сондай ақ осындай қайырымдылыққа бағытталған шараларға кәсіпкерлерді атсалысуға шақырамыз. Азық-түлік себетінің салмағы 40 келі, ішінде барлық қажетті тауарлар бар. Құны шамамен 35-40 мың теңге болады. Мыңнан аса отбасына осы қораптар таратылып жатыр. Жалпы еріктілерден қазіргі уақытта 150-ге жуық адам, яғни еріктілер, Астана қаласы әкімдігінің қызметкерлері 150-ге жуық адам, яғни осы координаны жинады, және де қала бойынша алдағы аптада тарататын болады толығымен. Волонтерлер әкімдік түзген тізім бойынша бірнеше күн аралығында азық-түлікті әр үйге апарып береді. Мұндай акциялар алдағы уақытта да тұрақты түрде ұйымдастырылып тұрмақ. Азамат Бейбітұлы, Сұңқарбек Қайсин, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.